кеше алматыда digital алматы 2021 цифрлық қайта жаңғыру жаңа жағдайға серпіліс атты қалқаралық форум өтті жиынға еуразиялық экономикалық одаққа мүше үкімет басшылары цифрландыру саласының сарапшылары қатысты президент қасым жомарт Токаев форум қатысушыларына арнайы бейне үндеу жолдап болашақ технологиялар мен инновациялардың еншісінде деген тезис төңірегінде сөйледі өз сөзінде мынадай мәліметтерді де келтіре кетті елімізде мемлекеттік қызметтердің шамамен 93 электронды форматқа көшкен пандемия кезінде 6,5 миллионнан астам азамат цифрлық жүйелер арқылы үкімет көмегін алған президенттің пікірінше бұл саладағы бәсекелестік жылдан жылға арта бермек биылдың өзінде жасанды интеллект сымсыз жүйелерді дамытуға бағытталған техникалық және бағдарламалық шешімдер нарығы 35 процентке өсіп 12 миллиард долларға жетпек осы ретте мемлекет басшысы назарбаев университетінің базасында жасанды интеллект ұлттық кластері құрылатынын атап өтті на базе Назарбаев университета дүниежүзілік банкпен бірлесіп назарбаев университетінің базасында жасанды интеллекттің ұлттық кластері құрылады ауқымды ақпаратты тиімді өңдеу үшін деректер орталықтары жасақталады алдағы 5 жылда біз осы бағытқа шамамен 500 миллиардтенге миллиард теңге немесе миллиард доллардан астам инвестиция тартуды жоспарлап отырмыз әрине біз одақтағы және аймақтағы серіктестерімізді жан жақтан ынтымақтастыққа шақырамыз сонымен қатар биыл салық саласында блокчейн технологиясын енгізуді қолға аламыз мемлекет басшысының айтуынша дәрі дәрмектерді бөлудің ұлттық жүйесі де цифрлық форматқа көшеді сөз арасында қасым жомарт тоқаев экономикалық одақ аясындағы интеграциялық процестерді әлі де дамыта суға жеттігін айтты және де бір президент тұжырымы сандық технологияны да санамен қолдану керек авторитетные эксперты беделді сарапшылар жасанды интеллектіні адамзаттың қауіпсіздігі мен тұрақты дамуын қамтамасыз ете отырып дамыту қажеттігін жиі айтады біз өнеркәсіпті цифрландыру жұмыс күшін қысқартуға әкеп соғарын білеміз бұл күрделі және әлеуметтік маңызды мәселе оның шешімі әлі табылған жоқ алайда жаңа технологиялар адамзатты өмір сүру кеңістігінен айырмайтынына керісінше жаңа мүмкіндіктер ашатынына сенімдімін